Эфирде тәуліктің түнгі жаңалықтар топтамасы студияда Мейірлан Алтынбек. Ақтөбеге іргелес Садовый ауылында жер үй түгелмен өртеніп кетті. Таңғы сағат 5 жарымда тұтанған тілсіз жау екі адамның өмірін қиды. Қос пәтерлі 140 шаршы метр болатын жер үйде екі отбасы қатар тұрып келген. Төрт баласы бар, бір отбасы өрттен аман қалды. Бірақ келесі үйдегі 41 жастағы азамат пен 85 жастағы анасы қаза болды. Толығырақ Жұлдыз Мейірханованың бейне материалында. Бәрі телевизор, холодильнигіміз, бәрі дүниеміз толайым кетті, документ таға кетті, балам документі. Төсек, көрпе төсегіміз толайым, дым ештеме алып үлгіргіміз қыз, бәрі кетті қошын. Сербантымызға дейін, жанелерімізге дейін толайым. Бәрі ештеме алып үлгіргіміз қыз, бәрі кетті деп. Өзіміздің тек аман есен далаға шыққанымызға. Жамиға Абдулина төрт баланың анасы, отбасында тек күйеуі жұмыс жасайды. Былтыр несие алып, мына жанып кеткен 90 шаршы метрлі жер үйлерін жөндеген. Айына 25 мың теңге несие төлеп отыр. Балаларына мектеп жасында. Күн суытар шақ жақындағанда далада қалған отбасының жайы не болмақ? Мен таңертең 5 жарымда тұрып, жаңа не қылсам, бір иіс шығатын жақ, иіс келіп атыр бізге деген. Сонан үлкен балам, жаңа балдарым бар еді, соларды оятып, тұрғызып. Үлкен балам жаңа есінен не қалып қалды? Ай танып. Уланып қалғанбыз ғой, уланып қалған болып тұр ғой енді. Содан тек төбеден деген не деген түсіп жатыр бізге деген жаңа не қалып деген шатыр болып соғып болып төбені толай. Шырт ұйқыда жатқан Абдулиндер отбасы бұл қызыл жалыннан аман қалды. Десе де 90 шаршы метрлі жер үйлері түгелмен отқа оранды. Төрт бала далада қалды. Өрт таңғы сағат 5 жарымда тұтанған жалының исіне оянған Абдулиндер отбасы сыртқа шығуға ұмтылады. Анасы балаларын оятып далаға алып шығып үлгергенмен құжаттармен дүние мүлік әпсәтте күлге айналады. Үлкен ұлы иісті бесінен танып қалған. Көршілерінің пайымдауынша жер үйдің өртеуіне қаза болған Қоңырбаевтардың өздері кінәлі. Айтуларынша жасы 40-тан асқан азамат ішкілікке салынған, кеше қатты мас болған, үй ішінде де темекі шеген әдеті тағы бар. Өрт мына көршінің үйінен болды. Темекі жатып ұйықтап қалған, темекі тартып, содан мына жақта біздің жаққа қарай от шығып, содан ортасына түсті үй деген. Сол 5 жарымда тұрып жаңа хабарлап сен жанымызға. Көршілеріне тума туыстарына бәріне, жекжаттарына. Біз енді осы үлкен жоғарыда тұрғандардан бір кішкене көмек болса екен дейміз. Күз айы болды, балдардың уақыты болды, кітап құралы бәрі жанып кеткен. Үйінде документтеріне дейін баласын. Енді бір жоғарыдағылардан бір көмек болса деп сол. Жоғарыдан енді көмек сұраймыз енді. Енді жағдайдан қайнағанбыз енді жақсы. Қайнағанбыз балдаған. Балдар жұмыста, документтерін бәрі жанып кетті, правасы несі үлкен балдарының. Үйінді жаңадан көтеріп атыр. Жаңадан обидан көтеріп атыр еді міне. Кірешасын бәрін, төбесін бәрін көтеріп жаңадан істеген зат. Қызыл жалын Абдулиндер мен Қоңырбаевтар отбасылары тұрып жатқан жер үйді күлге айналдырды. Өрттен зардап шеккен отбасы мүшелері қайырымды жандар мен жергілікті әкімдіктен көмек күтеді. Қара суық күз бен қақаған қыс жақын. Оқиға орнына келіп жеткен Благодар ауылдық округі әкімдігінің өкілдері өрттен келген шығынды анықтау үшін арнайы комиссия құрыпты. Комиссия мүшелері шығынды белгілеп қалалық әкімдікке ұсынады. Ал әзірге Абдулиндер отбасының барар жерлері жоқ. Жұлдыз Мейірханова, Жаслан Жұбай, тәулік. Қыркүйектің бірінде облыста суға түсу маусымы жабылды. Жыл басынан бері 9 ақтөбелік судың құрбаны болған. Арасында ересектердің қарауынсыз шомылған 3 бала бар. Соңғы оқиға шомылу кезеңі ресми аяқталған күні тіркелді. 50 жастағы ер кісі Ниссан көлігімен су түбіне кеткен. Бестамақ мекенінде автокөлігімен 63 жылғы азамат суға кетті. Ол хабар келіп түсуіне байланысты біздің құтқарушы сүңгуірлер сол жерге аттанып, ол кісінің мәйітін 6 метрлік тереңдіктен алып шықты. 150 мың теңге пара алған мектеп директоры ұсталды. Ақтөбе облысы бойынша қаржы полициясының хабарлауынша оқиға өткен жылы орын алған. Қылмыстық іс материалына сәйкес мектеп директоры бастауыш сынып оқушыларын ыстық тамақпен қамту қызметін көрсетуші жеке кәсіпкерден ақша талап еткен. Ол ақшаға мемлекеттік сатып алу байқауында кәсіпкерді жеңіске жеткізіп, әрі қарай келісім шарт жасасуға уәде еткен. Аталған мектептің директоры 2012 жылы Ақтөбе қаласында қызмет бабын пайдалана отырып, есімді азаматтан 1-4 сынып оқушыларына ыстық тағамды ұйымдастыру қызметін көрсету бойынша мемлекеттік сатып алу конкурсындағы көмегі және одан әрі онымен шарт жасасу үшін сомасы 150 мың теңге көлемінде ақшалай қаражат алғандығы анықталып отыр. Айыпталушыға ешқайда кетпеу және өзін өзі дұрыс ұстау түрінде шара тағайындалды. Қылмыстық іс тергеуде өзге ақпарат тергеу мүддесі үшін жария етілмейді.
Астықты аумақ Айтеке би ауданының шаруалары бұйылда бітік шыққан екінді шашау шығармай артығымен жинап алатындығына сенімді. Бұл жаңа технологияның игілігі. Жауын шашының аздығы да диқандардың көңілін түсіріп отырған жоқ. Алия Басқараева жалғастырсын. Мына егін алқабы Айтеке би ауданы Сұлукөл селолық округіне қарасты Алтынсарин жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне тиесілі. 24 000 гектар жерден әзірше астықтың 60% қамбаға түскен, қалғанын шашау шығармай жинап алу диқандардың біліктілігі мен уақытты ұтымды пайдалана білуіне байланысты. Жуырда Айтеке би ауданы әкімі Аманғали Бердалин астық алқабын аралап, шаруа қожалықтардың жағдайын бақылап қайтты. Серіктестік директоры Борис Князевтің сендіруінше, жеремген аудан шаруаларының еңбегі еш кетпеуі тиіс. Без хлеба мы не останемся, урожай будет. Биыл нансыз қалмаймыз деп сендіре аламын. Әзірше қанша астық жинай алатынымызды туралы болжап айта алмаймын. Себебі алда әлі уақыт бар егін жинауға. Жауын шашын аз болғанымен алдын ала шаруалардың еңбегін зая кетірмеудің амалын ойластырдық. Төрт жерге егін салдық. Оның бірі жаңа парлау кезектестіру технологиясымен игеріліп жатыр. Сондықтан бір центнерден астық болса да осы технологияның арқасында артық жинап аламыз. Қазіргі таңда жаңа технология арқасында Айтеке биліктер гектарына 8 центнерден астық алып жатыр. Техникалар жаңартылып, егін жинаудың оңтайлы әдістері қарастырылған. Қазір Канададан сатып алынған орағы 11-де 4 метр болатын комбайн жұмысқа кірісті. Ол шығынсыз өнім алуға мүмкіндік береді. Алия Басқараева, Лимжан Молдабеков, Тәулік. Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті ресми түрде ашылды. Жоғары оқу орнында 13431 студент білім алады. Олардың 2364-і бірінші курсқа қабылданғандар. Студенттердің 26% мемлекеттік білім грантымен оқиды. Тамыздың 29-нан бастап жоғары оқу орны өз жұмысын бастады. Осы жылы өңірдегі іргелі екі оқу орны Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе мемлекеттік университеті мен Ақтөбе мемлекеттік педагогикалық институты біріккен болатын. Ірі оқу орындарының орнына жаңа өңірлік мемлекеттік университет құрылды. Өзге оқу орындары секілді жаңа білім ордасы да білім күнінде өз студенттерін қабылдады. Дегенмен оқу процесі 42-тің 9-ында басталмақ. Биылғы түскен балалардың ішінде Қызылордадан бар, Шымкенттен бар, Оралдан, Маңғыстаудан, Атыраудан. Жалпы Ақтөбе мынау жастарға өте сол бір қызықты қала болып есептелінеді. Сосын біздің енді мынау өңірде ең ірі университет болғасын, бізге тағы студенттер басқа қалалардан, басқа аймақтардан келеді деп сенімдемін. Жаңа университетте 13 мамандық бойынша магистратура бар. 471 профессор, оқытушылар сабақ береді. Амантай Нұрмағанбетовтің айтуынша, бастапқы кезеңде екі оқу орнының да барлық қызметкерлері өз қызметтерін сақтап қалады. Ішінара өзгерістер болса, олар тек қана әкімшілік басқару аппаратында болуы мүмкін. Мысалы, екі кадр бөлімі немесе екі есеп бөлімі, сол сияқты екі канцелярияның болуына ешқандай негіз жоқ. Осы тәрізді атаулары бірдей кафедра, факультеттер, білім бөлімі дерінің саны қысқаруы мүмкін. Жұмысқа орналасу, бұл енді бір әрине бір үлкен бір мәселе, оны да ойланамыз. Мысалы, педагогикалық мамандарға қарасақ, олар бәрі 100% жұмыс тауып отыр. Мысалы, биыл педагогикалық институтты бітіргендер бәрі жұмыс тапты. Енді басқаларында да көре береміз ғой қазір. Енді мынау осында мекемелермен, заводтармен бәрі байланыс орнатамыз. Сол кезде бұл мәселелерді шешеміз деп отырмын. Екі жылдан соң, яғни 2015 жылы республикадағы барлық мектептер 12 жылда оқыту жүйесіне көшетіні белгілі. Осыған байланысты жаңадан құрылған Құдайберген Жұбанов атындағы Ақтөбе өңірлік мемлекеттік университеті педагогикалық мамандықтар бойынша магистратураларды қалпына келтіріп, сұранысқа сай докторантура ашу мәселесін көтермек. Жұлдыз Мерханова, Жаслан Жұбай, Тәулік. Жыл басынан бері облыстық төтенше жағдайлар департаменті қаладағы өрт қауіпсіздігін сақтамаған 66 мектепке ескерту жасады. Білім нысандарының төбелеріне өртке қарсы қоспа сіңірілмеген, өрт сөндіру жабдықтары тымаз және автоматты дабыл қаққыштарының техникалық күтімі нашар. Алайда бұл кемшіліктері үшін бірде бір білім ордасы өз жұмысын тоқтатқан жоқ. Жаңа оқу жылы қарсаңында барлық олқылықтар жойылды, дейді мамандар. 2013 жылдың басынан бастап Ақтөбе қаласы бойынша 66 мектеп жоспарлы тексеруден өтті. Тексеріс кезінде өрт қауіпсіздік ережелері бұзылып, олардың ішінде 50 лауазымды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Тамыз айында қайтадан бақылау тексерістері жүргізіліп, аталған жоғарыда кемшіліктердің барлығы жойылды. Анықталған кемшіліктер бойынша 50 лауазымды тұлғалар әкімшілік жауапкершілікке тартылды. Яғни оның әкімшілік айыппұлының сомасы 500 мыңнан асады.
Жолда жүрі ержесін сақтымаған оқушылардың күнделіктеріне ескерту жазылады. Жол полициясы басқармасының қызметкерлері осылайша мектеп оқушыларын тәртіпке салмақ. Инспекторлар қаладағы әрбір білім ордасының жанында кезекшілік етіп, көшені кез келген жерден кескен балаларға ержені бұзбауды ескертеді. Біздің қала жолдарында, үлкен қалалардың жолдарында жаяу жүргіншілерге арналған өткелден өтпей өткен оқушылар болса, соларды анықтап, солардың күнделіктеріне өзінің ескертулерін жазамыз. Ол ескертулердің нәтижесінде ертең жаңағыдай қорытындылап, білім басқармасына өзіміздің хатымызды жолдаймыз. Және де оның жаңағы ескертулеріміз мақсатын көруге жаңағыдай ата-аналар және де олар сынап жетекшілер көруге, сол және шара қолдануға соған арналған. Тәуліктің түнгі жаңалықтары осындай болды. Назарларыңызға рахмет. Амандықта көріскенше.